Жалғастырамыз. Қазақстан бейбітшілікті насихаттаушы, татулықты пен тұрақтылықты қолдайтын ел. Соның бірден бір дәлелі түрлі этностар мен діни топтар өкілдерінің бір шаңырақ астында тату тәтті өмір сүріп жатқаны. Бұл әрине мемлекеттік саясаттың дұрыс бағытты жүріп жатқандығының белгісі. Сондықтан болар 3 жыл сайын дәстүрлі түрде әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі Қазақстанда өтеді. Бүгінде қазақ жерінде 140 этнос пен 18 конфессияның өкілдері тату тұрып жатыр. Азаматтарға өз қалауы бойынша дін ұстану еркіндігі мен әр ұлттың әдет-ғұрпы салт-дәстүрінің сақталуына мүмкіндік берілген. Бас мүфтей Наурызбай Қажы Тағанұлының айтуынша, осындай тұрақтылық сақталған ел бүкіл әлемге үлгі. Маңызды шараның өтетін жері үшін Қазақстан бекер таңдалмаған. Әлемге барынша қазақ жерінен бейбітшілікті насихаттау. Дінаралық татулықты насихаттау, дінаралық келісімді насихаттау мақсатында осындай үлкен жиын өтіп келе жатыр. Өз кезегінде Қазақстан сол алаң арқылы елдің жалпы әлемнің бейбітшілігіне өзіндік үлесін қосады деген біз үміттеміз. Қазақстан дінаралық келісім мен ұлтаралық татулықтың арқасында әлемдік маңызды шараны өткізуге мұрындық болып отыр. Филология ғылымдарының кандидаты доцент Владимир Шнайдер осындай пікірде. Біз полиұлттық мемлекетпіз. Ал бұнда мемлекеттің басты негізгі қағидасы ол халықаралық жаңа татулық, этносаралық татулық және конфессияаралық келісімнің мығым берік болғандығы. Өйткені, егер де осы екі мәселе дұрыс жолға қойылатын болса, онда біз Қазақстанды болашақ жаңа мәңгілік ел, болашақ үлкен бір мемлекеттер қатарынан көре аламыз. Ұлтаралық және конфессияралық келісімнің қазақстандық моделі әлемдік қауымдастықтың даму талаптарына жауап береді. Қазақстан моделі Еуразияның заманауи мәдениетінің феноменіне айналды. Асылбек Таньяр, Дәулетбек Әбдірахманов, Қазақстан ұлттық арнасы.